Петропавлда малдарды вакцинациялау шарасы басталды. Ветеринар мамандар төрттілікке бруцеллез, туберкулез бен сібір жарасы вирусына қарсы екпе жасайды. Бұл науқанға 1,5 миллион теңге қаржы бағытталып отыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Төрттілікке көктемгі екпегі жұмыстары биыл мерзімінен бұрын басталды. Себебі былғары зауыты, Заречный кенті, Сенная база аудандары көктем кезінде су тасқынның астында қалу қаупі зор. Сол себепті ветеринар мамандар осы аудандарда екпегі жұмыстарын бір жұма бұрын бастап кетті. Бүгін мал дәрігерлері Рыжов көшесі 42 мекен жайында тұратын Олег Валериннің үйіне бас соқты. Төрттілікті 30 жыл бойы ұстайтын ер азаматтың 4 сиыры, бір бұқасы мен тағы сонша тайыншасы бар. Ветеринарлар ірі қарадан бруцеллезінің бар жоқтығын анықтау үшін қан сынамасын алады. Оны зерттеп нәтижесін шығарады. Ал былтыр туылған төлдердің құлағына нөмірленген сырға салып белгілейді. Раньше как-то бывало так, раз в год проверяли. Бұрындары бұнда екпе жұмыстары 5 жылда бір рет жүргізілетін, қазір 2 жылда жасайтын болды. Екпе егу тегін, бұның барлығы өзім үшін керек қой. Малдың сүтін ішіп, етін жейміз. Оның ауру болмауы ең бастысы өзімізге қажет. Сондай ірі қараның туберкулезбен ауырмайтындығын анықтау үшін малға дәрі егіледі. Егер де ірі қараның терісі ісіп кетсе, онда ауру екендігін білдіреді. Қуанышқа орай бұндай жағдайлар әлі кезіккен жоқ. Өте қауіпті ауру бар, мына сібір жарасы деген. Сол үш күннен кейін біз қайрадан өтіп осы қаланың ішінде мына сібір жарасына малдарды егіп кетеміз. Биылғы жылға бізге осы барлық жұмыстарды өткізуге бюджеттен 1,5 миллион теңге қаржы бөлінді. Бүгінгі күнде 50 шақты малды енді бруцеллез қан алдық. Сол енді, конечно, енді туберкулезге да тексердік. Енді қазір енді екінші жұмысымыз енді мына сібір жарасына вакциналарды су келгенше егіп тастау. Жоспар бойынша бізде 700-ден аса қара малды тексеруіміз керек. 150-дей жылқыларымыз бар, соларды тексеру керек. Жалпы төрттілікке көктемгі екпегі жұмыстарын мал дәрігерлері көк шыққанға дейін аяқтаймыз деп жоспарлап отыр. Риат Шони, Руслан Тілеужанов, муниципалдық телеарна.